Достар, сәлем, достар! Әңгелек ағылшынға бара жатыр. Не тықтың? Ештеңе. Не тығып жатсың? Ештеңе. Ей, көрсетсей, достарға. Жоқ, көрсетеміз ғой. Не істеп жатыр? Қалай саламын мен? Не істедің, не салдың? А, салған жоқсың ба әлі? Жоқ. Көрсетсей, біз көрейік та не екенін. Бұл басқа нәрсе ғой. Білмеймін, бірдеңе тығып жатыр мына қыз, көрсетпей жатыр. Мен влог бастап жатсам, көрсетсе, енді тықырлап жатыр, шықырлап жатыр. Көрсетпейсің ба, не? Ағылшынға бара жатсың ғой сен, не істейсің? Не, бірдеңе апаратсың ба? Мына ішінде да, кітаптер, кітаптарың бар ма? Бар. Болды ғой сол, басқа не керек саған? Не, дәптері, кітабы, ручка. Анандай болып тықырламайды ғой, тығылып тұр ғой. Тәте, көрсет. Жоқ, сенен тыққаннан бізге қызық болып жатыр ғой, не? Ой, істеймін әрі. Ой, тәте, көргім келіп тұр. Көрсетуге болмайды оны, менің затым ғой, не болды сонша? Бір мама шығыңдар. Тықырлайтын. Ал бүкіл зат. Жоқ, ағылшынға не апаруың мүмкін дәптер, кітаптан басқа, тықырлатып, шықырлатып? Дәптер қабымен. Енді көрсете салсай, Аяна да көргісі келіп тұр. Әдемі дәптер, оны көрсе, құлап қалады просто. Қуанамын мен. Ұйықтаймын. Тәте. Ту, барша, Алихан, ойбай, Аяна. Ката, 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 ката. Жасыл бірдеңе ма? Сен жастығыңмен түстес бірдеңе ма? Көп қойма мен. Білмеймін түсін. Ой, Аяна, Анеляны, Аянаны ренжіттің. Не, көрсете салмайсың? Не нәрсе, құдай, үйдегі бар зат шығар. Мә саған, мә, ойбай, достар, ағылшынға не апаруы мүмкін? Худы Аянаны ренжітіп. Айкоси, Аяна. Достар, Аяна ренжіп қалды тәтесіне. Тәте, тәте саған сурет қой. Тәте салған Аяна деп күшті ұқсапты ғой тәте сені. А, букет алғым келіп тұр маған. Неше түрлі сурет салып береді тәтеңе. Не ренжіп тұрсың, Аякуш? Жоқ, ана ше, көрсете салмаймын ғой. Ей, тасташы, көрсетпесе, көрсетпей ақ қойсын. Ағылшын. Кеше тәтеге кетіп қалсын. Я қол жууға сол кезде ше бөлмесіне барып, несін, шоперін ашып көрейінші. Ей, болмайды, ұрсады. Мама, қызығып тұрмын. Сен шопердің не тыққанын көргің келіп тұр ма? Ей, қой, ұрсады. Жоқ, Болмайды. мама, ештеңке істемеймін, вообще көремін ғой. Өлә, сосын ұрсса ше, достар, болмайды ғой. Ұрыспайды, ұрса берсін, ұрса. Мама, Өлә, шопердің ішін ақтарамыз ба? иә. Ә, достар, достар, біз ұрлыққа келдік. Мына жақта Анеля жоқ. Не бар екен, бізге көрсетсе. Білем, білем, білем. Ай, бізге де көрсетпейсіңдер ма? Жоқ, мама. Мына Ангелик екеуі неге келісіп Ол алған? тыққаны үшін маған тықты. Мен ештеңке тықпаймын ғой. Ол маған тыққаны үшін мен оған қазір пранк істеймін. Әлде пранк емес пе? Білмеймін әйтеуір. Ай, ештеңе жасама. Ағылшын, ол сабаққа бара жатыр ғой, кәдімгі сабаққа. Таста, мынаны орнына қойып қой. Иә, Әй, иә, болмайды. қоямын. Әшейін ішін қараймын. Ой, таста, Аякуш, қазір тәтең деген ұрсады. Қой, қазір екеуміз бүлдіріп аламыз. Қойси, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Ту, мына қыздай, не істейін деп жатсың? Тәте оған қуанады. Қазір кіреді тәтең. Жарайды, жарайды, слушай, не істейін деп жатсың? Иә, достар, бір екі затты тыққаны үшін ғана Аяна қырсығып, бірдеңе жасайын деп тұр ғой тәтесіне. Достар, таңғы асқа жұмыртқа пісіріп жатырмын. Білмеймін, мына қыз бірдеңе бүлдірем деп жүр. Мама, мен тәтеге менен екі зат жасырған үшін мен оған қазір сыйлық жасаймын. Не істейін деп жатсың, Аяна? Тәтем ұрсып жүрмесін келген кезде бізде. Ол қазір кетейін, кетейін деп жатыр. Давайте. Уже. Осы теория. Сосын Аяна, оның іші тола шоколад қой, оның бәрін алып не істейсің? Тәтеге сюрприз жасаймын. Сосын құрт аламын. Толған шоколад. Не алайын? Жоқ, бұл дәу кетеді, иә, мына пішіні. Не істейін деп жатсың? Неменеге дәу болып кетеді, Айтамын түсінбедім. Бір кофе алайын. Ал, кішкентай болып кетеді. Достар, не істейін деп жатыр Аяна? Осындай. Ей, тасташы, Аякуш, тәтең ұрсады қазір. Ағылшынға барайын деп жатыр. О, не істейсің? Таста, кете берсін. Қайттан келді мына қыз, қайттан келді кухняға. Не істеп жүрсің? Сосын тәте «Ау!» деп қалады, мен білем. Не істеп жатсың, Айкөси? Тәтеңе ішіне жоқ, ол не Нутелла істейсің? Салайын. Тәтеңе таңғы ас дайындап берейін деп тұрсың ба? Иә. Сосын мектебінде қарны ашса, жеп отырады, сабақ тыңдамайды. Достар, ана Сол қыздың керек. ойында не бар? Тәтесіне қырсығып, бірдеңе жасайыншы, жасайыншы, өтініш деп тұр. Көрейік, ал, не жасайтынын. Не керек, не керек, не іздедің? Енді көрейік. Давайте осыны салып. О, не? Сол да керек па сенің? Пранк не, пранк па, не нәрсе ол? Білмеймін. Әлде мынандай салайын ба екеуін? Давайте осы екеуін. Достар, мен қазір осының ішіне кітаптарын алып тастаймын. И мен ішіне затты бүкіл салып қоямын. Салып қойдым. Анеля ашуланатын шығар, достар. В общем, Жоқ, ағылшынша ашуланбайды. Кітабын, Шок дәптерін болады. алып алып Шок. қойып, сумкасіне әр нәрсе, үйде бар нәрселерді салып жүріп жатыр, маған көрсетпегенің үшін деп. Бір жағынан тәтеге пранк болады ғой, иә, шок болады шығар: «Ана ішіне не салып жібергенсің, менің ағылшын кітабым қайда?» деп. Тәте Бүкіл зат салып жатыр. Қандай зат екенін Анеля енді өзі де қазір сіздерге негізі бірдеңе шықырлатып салып жатты ғой мына жерден, соны көрсетем деп сумканы ашқан кезде басқа зат тұрады, шоперді ашқанда, и соны сіздерге сосын көрсетеді, не заттар екенін. Давай, мақұл, иә, сала бер, қызық болсын. Достар, мен қазір сіздерге достар, мынаны қараңдар, не салып жіберген. Өлә, мына қыз қуады екен. Не, дәптерім қайда енді? Ағылшынға не деп барамын мен? Немене салып жүрген мынау толтырып? Тек мына дәптерімді қалдырып деймін болмаса. Кітап жоқ қой енді. Мәші, достар, не толтырып тастаған ана үшін? Не деп барамын енді мен? Мен мынау ғой жаңа сіздерге көрсеткім келген, осындай екеу жасаған өзіме. Тағы да мына Apple бар. Не деп барамын ағылшынға? This my squish. I make this on Monday деген сияқты, сондай сияқты. Ой, дұрыс айтпадым. Короче, сондай сияқты барамын ба? Ту, бірше мынаны қарасаңыздаршы, не салып жіберген. Мен негізі, достар, мына екеуін ғана саламын деген. Мынау, мынау, мәші, мынаны не үшін салып жіберген енді? Мына кофені қараңдар. О, алма, как раз қарным ашып тұр. Жаңа дым жемей кеткенмін ғой. Не істеймін мен бұлардың бәрін? Мына, достар, мен бір видео жасағанмын осындай көп қылып қаптап. Ашамыз ба? Давайте ашып көрейік. Бір қолмен ашу мына жаққа қойып қояйын қазір, достар, телефонды. Достар, мен мына ашайын деп жатырмын, өзіме де қызық тұр. Мен бұның ішінде не бар екенін ұмытып қалыппын. А, оны өздері білесіздер. Нивея осындай. Ай, распаковка жасаймыз енді бүгін. Мына екеуін Аяна өзі жасаған, иә. Е, Аяна, жынсың ба сен? Мына не, сумканың ішіне толтырып салғансың, а, деп ұрсады телефонға. Мынандай өзі жасаған. Түсіп қалды. Мына скотчтың бәрін не істеймін енді? Керек емес маған скотчтерді деп лақтырады деп ойладыңыздар ма? Багажникке түсіп кеттім. Так, мынау не енді? Не істеймін бұны? Папа, қарасаңыз, документ салып жіберген. Папа, мен кітаптарым қалып қойды, бара алмаймыз ба? Ой. Нутелла. Чего? Ну, вообще. Кажется, ағылшынға барып алайын, сосын аяқ сумка үйге барамын. Мама, кітаптарым қалып жүремін. Ну ладно, достар, мен сұрай тұрамын кітапты. Не етіп салып жіберіпті ғой. Дәптер. Сгущенка салып жіберген еще. Мына құрт не істеймін мен? Печенье салып жіберіпті. Бітті ма? Бітті ау әйтеуір. Үйдегі продукттың бәрін салып жіберген ғой мына қыз. Мә, аяғы. Қырсық болса вообще сондай. Қалай ұрыспай жүрмін деймін да оған. Жинап қояйын енді мынаны бәрін. Алма, алма мына астына түсіп кетті. Ту, бір жейін деп отыр едім. Мына жинастырып отқанмын ғой кәдімгі, алманы жеймін деп ұстап жатыр едім. Қолыма сырғанып, ана астына түсіп кетті. Ту, бір Аяна қатты не емес екен, ақымақ. Иә, Аяна қатты, ойбай, мынау есік ашылмайды. Аяна қатты қырсық емес екен, достар. Ана ше, менің кітаптарымды не істеп қойыпты, алдына қойып қойыпты машинаның, папаға беріп жіберген ғой. И вот, қырсық болса да, кішкене миы бар екен. Қазір сабаққа кіріп, білімді бүйтіп алып алайық, содан кейін үйге барасың. Аянаға көрсетемін, быт шығарамын. Пока, папа. Ашуланбашы, ашуланбашы. Аяна, Аяна. Сабақтан келді Айкөз. Анеля сабақтан, Анеля сабақтан келді. Не салып жібергенсің мені қорқытып сен ғой. Жарайды, достар, сау болыңыздар. Ойнап жүр екеуі.